Оқу болсын, жастардың келешектегі жұмыс орындар мәселесі, табыс табу, жалпы өмірдегі барлық мәселе, қоғамның мәселесі шешіліп жатса, жастардың да мәселелері шешіледі деп ойлаймын. Қазіргі мынау мемлекеттік басқару жүйесіне кең көлемде араласу мәселесін оны да көтерген жөн. Олардың қазіргі кездегі ісі, олардың тұрмыс жағдайларын бәрін жақсартуына көп атсалысса, міне осы жастар жылының берері көп болар деп сенемін. Жастардың проблемасы көп. Бірақ бірінші мәселе, мен солай ойлаймын, бірінші мақсаты жастар өзін отаны патриот болып, жақсы болашақта, вот, бәрі біз қазір жасалдығы, сол жасылған сақтауға итағы көперек болса. Жастар жылында ең бірінші жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі, екінші жастарды жұмыспен қамтамасыз ету, және жастардың мына кәсіпкерлікпен айналысуына, сонымен қатар мына бизнесті дамытудағы жаңағы ұмтылыстарына қолдау көрсетіліп керек деп мен ойлаймын. Тек қана ол баспана, жұмыс жағы, оның барлығы да өмірде қажетті жағдайлардың барлығы тұрмыста, қоғамда. Ең бірінші олардың біз санасының оянуына ерекше мән беруге тиістіміз.